Kırımtaulık kasıpker köpke paydası tiyer isti kolga aldı. Ol tirek kıymıl aparatı buzulgan, emese jarakattan son jüre almay kalan jandarga arnalgan oŋalту orталыгын ашты. Әлеуметтік кәсіпкер шағын орталыққа қажетті құрал жабдықтарды мемлекет қолдауымен алды. Бүгінде талай жанның аяққа тұруына сеп болып жүр. Bir qaraganda qarapayım jattığu zal dersiz, biraq munda türlü ağır otadan keyin nemese insult algan jandar kelip kündelikti jattıgat. Evgeniy Mikhailov özi därger reabilitolog, bir neşe jıl auruxanalarda kızmet etti. Keyin osı salanı kolğa alıp nauqastar qabıldai bastadı. Arnayı fizikalık jattıgular arkılı türlü ağır jarakat alğan nauqastardın jeke jüyesi jäne bulşıqet baylansın rettep kalpına keltiremiz. Turaqtı jattıgulardın arkasında jaqsı nätijege de kol jetkizip jürmiz. Är adamın diagnozı är türlü. Soğan qara emdelu merzimi biriude uzaq jürse, endi biri tez ayaqqa turıp ketip jatat. Bastapqıda men audandık auruxanalarda jımıs istedim. Keyin jeke de jımıs istep tajiribe jıynadım. Nauqastardı üyde qabıldap jürdim. Endi mine bıltır osı jerde jalğa alıp oŋaltu ortalığın aştım. Жумасыл Өркенова омыртқаға жасаған отадан кейін қозғалудан қалған. Сөйтіп Евгенийдің көмегіне жүгінді. Бір айдан аса үйде ем қабылдады, кейін аяққа тұрып кетті. Бүгінде осы оңалту орталығына келіп жүргеніне 2 ай. Нәтиже айтарлықтай бар дейді ол. 1 сағат, сағат жарымда осында боламыз. Күнде. Әр күні осы жаққа келіп, оның барлығын мына Евгений өзі қарап қадағалап отырады. Аяғымызды дұрыс салуымызды, қолымызды дұрыс көтеруімізді, түсіруімізді мына берілген жаттығудың бәрін дұрыс орындауымыздың бәрін өзі қарап отырады. Соң қандай өзгеріс болып отыр бізге соның бәрін күнбе-күн сұрап, қарап, тексеріп, егер қосымша қажет болса, қосымшасын қосып отырады. 2 айдың ішінде мен енді айтып отырмын ғой, орнымнан қозғалмай жатқан адам, тек қана аяғымның басқаны қозғалатын отадан кейін. Міне содан бері мен қазір өзімнің аяғыма тұрып, үйде таяқпен де жүремін. Оңалту орталығының жұмыс істеп тұрғанына 1 жылдан асты. Кәсіпкер былтыр мемлекет беретін қайтарымсыз грантты жеңіп алып, жаттығу құралдарын сатып алды. Мен мемлекет беретін гранттар туралы естіп білдім. Шыны керек, аса сене қойған жоқпын. Кейін 500 мың теңге көлемінде шағын грант алдым. Одан соң 3 миллион теңге қайтарымсыз грант алдым. Көріп тұрғандарыңыздай, осындағы біраз жаттығу құралдарын және оңалту шараларына қажетті ортопедиялық құрылғыларды сатып алдым. Алдағы уақытта кәсіп иесі орталықтың аясын кеңейтсе, қасыма тағы мамандар алсам дейді. Өйткені оның қызметіне сұраныс баршылық. Бүгіннің өзінде 60 адам емдік жаттығуға келіп жүр. Жансая Әбдікәрім, Руслан Елтаев, Ақтөбе телеарнасы.